Ашық тұрған терезеден жаңбырдың тамшысының тырс еткен дыбысы қоңырқай тартқан кабинеттің ішін елең еткізетіндей. Айдана басын үстел үстіне қойып қаламның артын бір басып, бір түсіріп шұқылап отырған еді. Ал мен стаканға су құйып ары-бері жүрдім де қойдым. Осы жолы жақсы бір мақала жазу керек. Бірақ қандай тақырыпта? Осыны ойлау маңызды. Тыныштықты бұзғысы келді ме, Айдана ауылға барғанын әңгімелей кетті. Ауыл деген тамаша ғой, бірақ жұмыс жоқ, жастар сенделіп жүргені. Әке-шешем пенсияға шыққан, ал ағам болса мектептің ауласында жүреді. Жеңгем мектепте кітапханашы. Әйтеуір ауылдың адамдары сол мектепте ғана жұмыс істейді. Оқушының санынан жұмысшылар көп шығар. Оларды да сынауға болмас. Иә, рас. Ал қаладан оқыған жастар ауылға қайтқысы жоқ. Осы жолы барғанда көрші Нұржамал әжемді таппадым. Үйіне дәу құлып салып қойыпты. Анамнан сұрасам, ол кемпірдің қартайғандағы баға ашылмады ғой. Шалы ерте қайтты. Жалғыз өзі балаларын оқытты, тоқытты. Соңында жалғыз қаламын деп ойлады ма? Америкадан оқыған ұлы сол елде қалыпты. Үйлі болған деседі. Ал қызы Алматыда өзінің отбасы бар. Тағы бір ұлы Россияға жұмысқа кеткен, хабарсыз. Енді біреусі әйелінің соңынан кетті ғой. Қазақта ата-анасын тастамайтын еді. Өзесіне қарай алмаған соң, ауыл әкімі қаладан адамдар шақыртып, қарттар үйіне өткізді. Естімеген елді көп. Барлық ауыл жағасын ұстады. Анамның табанының астында жәннаттың кілті деуші еді ме? Мені қызындай жақсы көретін. Өмір болған соң талайды естисің. Біз енді біреуді кінәлай алмаймыз ғой. Айнұр, Нұржамал әже туралы мақала жазсақ қалай? Негізі жақсы идея. Ол үшін қарттар үйіне бару керек. Нұржамал әжені тауып өзімен сөйлесейік. Сен мекен-жайын анықтай аласың ба? Түкке қиын емес. Онда не істеп отырмыз, іске кірісіп көрейік. Бастыққа материал дайын болған соң айтамыз ба? Оны көре жатармыз. Ең жаманы шығармай қояр. Одан ұтыламыз ба? Аяқ асты бір идея келгеніне қуанып қалғанымызбен Нұржамал әжеге деген аяушылық көңілімді түсірді. Таңғы 7-де Айдана хабарласып, мекен жайын тапқанын, тез арада кабинетке жету керек екенімді ескертті. Асығыс киініп 10-шы автобуспен жұмысқа да жеттім. Біз жұмыс істейтін ғимараттың алдында Айдана күтіп тұр. Қолында пакетке салынған заттары бар. Кездесе салып, көрсетілген мекен жайға жету үшін такси тоқтатып жүріп кеттік. Жол бойы неден бастаймыз, қандай әңгіме болатынын егжей-тегжейлі талқылап келеміз. Шағын бір қабатты, жан-жағын сәнді темірмен қапталған ғимараттың алдына тоқтадық. Жол ақысын беріп, алға қарай жүріп кеттік. Кіреберісінде шағын күзетшінің посты орналасқан. Машина өтетін шлагбаум мен жаяу жүргінші өтетін есік жабық. Есікті арға итере бергенімізде шағын форточкадан басын қылт етіп шығарған күзетші бүгін қабылдайтын күн емес. Осында жазылған ережемен таныспайсыздар ма деп шағын тақтайшаға жапсырылған қағазды нұсқап. Байқағанымыздай, онда аптаның ішінде 2 рет қана келуге рұқсат. Оның өзінде танысы болмасаңыз ішке кірмейсіз. Күзетшіге келіп, жағдайды түсіндіріп, аз уақытқа кіріп шықсақ деп өтініш білдіргенімізде, бұл істі шеше алмайтынын, жай ғана күзетші екенін айтып, жылы шығарып салғысы келді. Оған көнген біз бе? Болмаса, кім жауапты? Соны шақырып берсеңіз деп, істі шешуге асыға. Сол жерден үй телефон арқылы қоңырау шалып, жағдайды администраторға жеткізгендей болды. Үстіне костюм киген ақшыл бойлы бір жігіт шықты. Амандық саулықтан кейін келген шаруамызды жеткіздік. Бет-жегімізге қарап таныс болғанымен, ол жеткіліксіз екенін, арнайы бастықтың рұқсат етілген таңба басылған қағазы керек екенін ескертті. Істің бүгін шешілмейтінін сезіп керек еттік. Дұрысы, аптаның қабылдайтын күні келу болатын. Айдана қолындағы алған заттарын әжесіне бере алмағанына қапаланып, баласы
немесе жақын туысы болмаса ішіне де кіргізбейді екен. Сырттан кездессек те болады емес пе? Комнаталар қалай екенін көзімен көрсем жақсы болатын еді. Ғимараттың сыртынан қарасаң әскери фаза сияқты, ішінде ондай емес шығар. Администратор ғимаратта болған соң өзіндік ішкі тәртіпте болады ғой. Бәрібір үйге жету қайда? Өкінішті. Ата-әже деген құт қой шіркін. Немересіне қарайтын еді. Үйге береке сол кісілер мен жас сәбилер арқылы кіреді екен. Әңгімемен жол қысқарып, автобуспен жұмысқа жеттік. Ішке кіре бере кеш келгенімізге ескерту жасалып, тапсырмалар жүктеді. Айдананы жастар театрына өтетін жаңа қойылым туралы шағын мәтін жазу үшін сонда жібереді. Ал маған пошта арқылы белсенді оқырмандардың жіберген жазбаларын тексерсін деген міндет түсті. Осылай күн артынан күн өте апта соңына да келді. Бүгін сол күн. Нұржамал әжемен кездесетін күн. Әдеттегідей таксимен сол ғимаратқа жеттік. Есікте машина өтетін шлагбаум да ашық. Еркін аула ішіне кіріп, одан әрі ғимараттың ішіне өттік. Кіреберісте дәу блокнотты ашып жауып, телефон арқылы біреуге сөйлесіп отырған бұйра шашты орта жастағы әйелге көзіміз түсті. Ары өтуге болмайтынын, телефонмен сөйлесе қолын көтеріп басымен меңзегеннен түсіндік. Жақсы, ақпарат үшін рахмет. Мен сіздерге өзім кейін хабарласамын. Сау болыңыз деп телефонды қойған әйел бізге қарай жақындап, сәлеметсіздер? Сәлеметсіз бе? Так, кімге келдік? Нұржамал әжеге. Толық аты жөні тегін айтсаңызшы, кімі болып келесіздер? Ол әженің толық тегін білмеймін. Аты Нұржамал, ауылда бізбен көрші тұрған. Әжелердің тегін білу қажет деп ойламаппын, деп жымиып күле Айдана. Балалар емес, көршісіз деп келгені күтпеген жағдай. Сізге беретін ақшасы бар ма еді? Жоқ, ол не дегеніңіз? Қал жағдайын білу үшін туған баласы болу шарт емес шығар. Шарт емес. Әдетте осында туған балаларының өзі ақша алу үшін келетіні жасырында емес. Заң шығып, қарттар үйіндегі қариялардың зейнетақысының 70% үкіметтің шотына аударылса да, азғантай 30%-ын алу үшін келетіндер жетерлік, деп көзін төңкере сөйледі. Кешіріңіз, бізге ешкімден ештеңе керек емес. Нұржамал әжемен кездессек болды. Екі Нұржамал әже бар. Бірі арықтау еңкейіңкіреп жүреді, енді бірі толықтау. Толықтау болатын мен көргенде. Осында күтіңіздер. Сәл уақыттан соң жан-жағына қарай аң-таң күйде ақшыл жүзі жылы, басында орамал, қалың қызыл жемпір киген әже жақындап келеді. Айдана бірден жүгіре басып, Нұржамал әже деп басын салып құшақтап жылап жіберді. Айналайын, Айко қызым, сенсің бе? Иә, әже, мен, сіздің Айко қызыңыз. Дәу болып өсіп кетіпсің ғой құлыным, деп Айдананы жұмсақ қолдарымен шашынан, бетінен сипап, мейірлене сүйіп жатты. Сырт көзге Нұржамал әженің әр қимылынан балаға деген сағынышы мен мейірімі жиналып қалғанын көру қиын емес еді. Нұржамал әжесінің иығына басын қойып тұрған Айдана басын көтере мені қолын бұлғап шақырып жатып. Айнұр деген қыз, бірге жұмыс істейміз, әрі құрбым. Қолымдағы әжеге алған заттарды сөмкеге қысып ұстап, жақындап, қолын ала бергенде, келе ой айналайын деп, жылы қолдарымен басымнан сипағаны, жұмсақ үлбіреген беттерін тигізе, жымқырылған ернімен маңдайымды сүйгенде барлық денем балқып кетті. Ана махаббаты ерекше сезім екен ғой. Балалар неге кішкентай кезінде анаға мұқтаж екенін енді түсіндім. Осы жылы сезім жетіспей тұрады екен. Есейген соң қарбалас тіршілік бізді әбден қатайтып жібере ме қалай? Кей бала аңсап өтетін осы сезімді бізге мұқтаж жеткізбей берген ананы қартайғанда тастап кете береміз. Жеткізбейтін дүниені қуып, адамға қажет сезімдерді құрбан етеді екенбіз. Сол сәтте бар жүрекпен ана махаббатын сезіндім. Бір сәт Көкшетау қаласында тұратын анам ойыма оралды. Бармағалы біраз болғанын енді аңғардым. Телефонмен сөйлесіп тұру жеткіліксіз екен. Ойыммен арпалысып тұрғанда Нұржамал әже, жүріңдер, ішке кіріңдер, сендерді осы жерден жібере алмаймын дегені бөліп жіберді. Біз болама дегендей шашы бұйраланған тәтеге қарап едіп, қабырғаға сүйеніп аяғын айқастырып тұрған тәте ештеңе деместен жүзі күле басын изеді.
Комната іші жап-жарық. Жиналған кроваттың үстінде ақ жастықты үш бұрышынан тұрғызып қойыпты. Жоғарғы жағында шағын полкасы бар шкаф қойылған. Полкада ата екеуінің жас кезіндегі суреттерін рамкаға салып қойыпты. Жанында тасбих пен шағын ескі кітаптар тұрды. Жан жағымызға тамашалай қараған Айдана екеуміз әже нұсқаған орындыққа жайғастық. Тыныш әрі таза, терезеден түскен күн сәулесі нұрын шашып тұрғандай. Шағын комната ішін басымызды айналдыра әр нүктесіне дейін тамашалап отырған едік. Әже күліп, міне, өздерің көргендей осылай өмір сүріп жатырмыз. Комнатаңыз жайлы екен деген Айданаға, иә қызым, қарттарын ұмытпаған үкіметке рахмет деп, кроваттың үстіне отырып, шытының ұшымен аузын көзін сүртіп қояды. Даусынан-ақ жүрегінің жан айқайы шығып тұрған еді. Әр сөзді сөйлегенде, көзі жыламсырап тұрғанда, жанарына қарауға дәтің шыдамайды екен. Сөзді бөліп, әже, мынаны сізге арнайы алдық деп алған сыйлығымызбен жұбатуға тырыстық. Берсең, кәрі мен сәбиге бер деген бар ғой. Қарт адамның көңілі сәбидей кіршіксіз болады екен. Жанына келіп пакетті ұсынып едік. Қамсыз көңілмен жүзі нұрланып пакетті ашып, ішіндегі көйлек пен орамалға көңілдене қарап, несіне әуре болдыңдар қыздарым? Ниеттеріңе рахмет, Алла разы болсын. Өздерің келгендерінің өзі бір жұбаныш қой мен сияқты қарт адамға, деп алған заттарын шкафқа қоя. Сізге бір зат сыйлау бізге де қуаныш сыйлайды әже. Игілігіңізге киіңіз. Шкафқа пакетті салып жатып, көзі киімінің арасында тұрған альбомға түсіп, бірден қолына ала біздің жанымызға жайғасты. Біраз жыл сақталып келген әже үшін құнды зат екенін еппен ұстап, ақырында парақтай бастағаннан байқалады. Сырты сызылып, жан-жағы қажалған альбомның бетін сипай, басынан бастап парақтай әр суретті тарихымен баяндап жатты. Нұржамал әже 80-ге таяса да, есте сақтау қабілеті жақсы екенін жас кезінде СССР-да жасаған еңбектерінен қаз қалпында жеткізгеннен аңғаруға болады. Біресе күліп, біресе уайымдап, түрлі эмоциямен альбомды көріп шықтық. Біз келгенге де біраз уақыт болыпты. Басымызды көтеріп, терезеге қараған Айдана екеуміз сәулесін шашқан күн қызарып, батысқа қарай батып бара жатқанын көрдік. Әже де кешкі ас уақытына жарты сағат қалыпты деп, қабырғаға ілінген домалақ ақ сағатқа қарай. Әжемен кездесе қалғанда қысылып, неден бастау керектігін білмей біраз алаңдап едік. Сөйлесіп біраз әңгімеден кейін жақын адамдардай болып кеттік. Нұржамал әжеге экскурсия жасасаңызшы деп өтініш те айтып қоямыз. 4 орындықтан қойылған 20 шақты үстел мен шағын тамақ беретін форточкасы бар ас үйден бастады. Кешкі асқа келсе керек, біраз қария жиналып қалыпты. Есіктен таңдана қараған бізге бәрі бастарын бұра бір уақытқа қарай берген еді. Күтпеген жағдай болған соң аздап ыңғайсыздана амандастық. Есікке жақын жердегі екі ата амандық алып, басқа қариялар бір-бірлерімен гүбірлесіп сөйлесіп кетті. Әже де бізден алыстай бір тәтемен амандасып, қолын көтеріп бірдеңелер айтып, қазір қайтып келетінін басымен изеп білдірді бізге. Тағы бірнешеуі бар деп ыммен. Одан әрі қабырғасы кітап сөрелерін толғап, үлкен домалақ үстелдің жан-жағына арқалы орындық қойылған бөлмеге келдік. Шамасы кітап оқитын бөлме. Ары қарай қабырғаға ілінген плазма телевизоры бар ұзыннан диван қойылған бөлмеге келдік. Астына кілем төселген, терезенің алды гүлмен безендірілген жайлы бөлмеге қарап, арасында жаңалық бағдарламалар көруге жиналып тұрамыз деп әже күлімдей. Осымен экскурсиямызда аяқталған екен. Тым кеш болған соң кетуге жинала бастадық. Нұржамал әже есік алдына дейін шығарып жатып, қолдарың босағанда келіп тұрыңдар деп бетімізден сүйе. Әжемен бізге қимай қоштаса, шақырған таксиге отырып жүріп кеттік. Жолда өзімізге тиесілі материалды бөліп алдық. Қысқасы, таңертең мақала дайын болу керек болатын. Үйге жете кешкі астан кейін іске кірістім. Қанша рет жазғаным есімде жоқ. Бастап жыртып, қайта бастап түннің ішінде көзім ілінді. Жастықтың астынан дырылдаған дыбыстан ояндым. Айдана
бірнеше рет хабарласыпты. Сағат 10-нан асып кеткен. Асыға киініп такси ұстай жұмысқа да жеттім. Бағыма орай бөлім меңгерушісі келмепті. Айдана бастықтың кабинетінің алдында отыр екен. Секретаршы қыздан рұқсат сұрап едік, кабинетке кіріп қайта шыққан ол басын изеп болатынын білдірді. Есіктен амандаса кірген бізге басын компьютерден көтерместен амансыңдар ма, келіңдер деп көзіне ашки таққан, шаштары тікірейген денелі қара мұртты бір бастық қатқыл үнімен. Екеуміз қысыла бастықтың үстеліне қарама-қарсы орналасқан екі орындыққа сыпайы келіп отырдық. Ашкиді шешіп, бізге көзін уқалай қарап, қандай жұмыспен келдіңдер? Бір-бірімізге ымдап, дайын болған мақаланы ұсына болған жағдайда мәлімдеп бердік. Бізді мұқият тыңдаған бастық қайтадан ашкиді кие қолындағы мақаланы бір шолып шығып, еңбектеріңді жоққа шығармаймын. Бірақ осы тақырып талай рет жазылып та айтылып та жауыр болған әңгіме. Сан мәрте репортаж, қанша рет фильмдер түсірілді. Қарттар үйіне ата-анасын өткізетін адамдар халықтың арасынан шығып отыр. Ол ешкімге жаңалық емес. Сендер мақаланы басып шығара бергеннен не өзгермек? Тізесі шыққан тақырыптан оқырманға не айтпақшысыңдар? Жаңашылдық қайда? Ізденіңдер, үйреніңдер, оқыңдар, жазыңдар, бірақ елді елең еткізетіндей болсын деп жазған мақаламызды үстелдің үстіне қойып, бастықтың мысы басып кетті ме, біз ештеңе айта алмадық. Есікті ашып, үнсіз шығып кетті.